Ең үздік банкнотаны жасалу үлгісімен ерекшелігіне қарай таңдайды. Мысалы, 2004 жылы үздік деген атқа канадалық 20 доллар ие болды. Оның бірінші бетінде Елизавета II-нің ойлы жүзі, ал екінші бетінде үнді тайпасының ескерткіші бейнеленген. Ал 2005 жылы Фарер аралының кроны жоғары бағаланған. Оның ерекшелігі теңіз құмының аса мұқияттылықпен әдемі етіп салынғанында еді. 2006 жылы болса, Камор аралының 1000 франкы жеңімпаз атанды. Франкта жер бетінен жойылып бара жатқан балық бейнеленген. Сонымен қатар оның алғашқы бетінде французша, ал екінші бетінде арабша жазу бар. 2008 жылы Самоа елінің 20 таласы үздіктер қатарына енді. Сарапшыларды бірден қызықтырған ерекшелік ашық түстердің үйлесімділігі еді. 2009 жылы бұл атақ Бермуд аралының 2 долларына бұйырды. Оның алдыңғы бетінде құс бейнеленсе, екінші бетінде Нептунның суреті қойылған. Ал 2011 жылы Қазақстанның 10 мыңы, 2012 жылы 5 мыңдық купюра, 2014 жылы 1000 теңгелік қағаз ақша үздіктер қатарына ілікті.